Барлығыңызға сәлем, құрметті оқырмандар. Бүгін қойдың төстігімен өзбектің әнжан палауын дайындаған едім. Өте дәмді болып шықты. Дәмі енді таңдайыңыздан кетпейді. Және мына салатпен қосып жасадым. Ешқандай дәмдеуіштердің көмегінсіз мына салат өте дәмді болып шықты. Осы палауменен өте жақсы салат. Видеоға лайк басып, каналыма жазылып, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыздар. Ең алдымен бізге ет, екі түрлі сәбіз, қызыл және сары сәбіз және де пияз, сарымсақ керек болады. Сарымсақты аршымай осындай жуып тазалап қоямыз осы күйінде. Мен қойдың төстігін алдым, немесе сиыр етін алсаңыздар да болады, және өрік мейіз қосамыз. Және төстікті осындай ірі етіп турап алдым. Егерде сиыр етін алсаңыздар, онда ірілеп турап алсаңыздар болады. Содан соң қазанға азырақ май құйып қыздырып, етті саламыз. Содан соң аударыстырып отырып, қызартып аламыз, алдымен қызартып қуырып аламыз. Төстікте май молырақ болғандықтан, өзі майлы болғандықтан мен майды азырақ құйдым. Содан соң етті қуырып жатқан кезде пиязны турап аламыз. Пияздың молырақ болған жақсы, бір үлкен пиязды турап аламыз. Аса ұсақ қылудың қажеті жоқ. Көріп отырғандарыңыздай дәл осындай қылып турап аламыз. Және жаңағы етіміз қызарған соң үстіне пиязын саламыз. Пиязын салған соң отты ең төменгі отқа алмастырамыз. Араластырып қажеті жоқ, осы күйінде қақпағын жауып төменгі отта бұқтырып қоямыз. Осы пиязы сөлін бөліп шығарғанша ет те піседі. Содан соң ет піскенше сәбізді турап аламыз. Сәбізді қатты жіңішке қылу қажеті жоқ, жуандау қылып. Осындай қылып турап аламыз, көріп отырғандарыңыздай. Қатты ұсақтап жіберудің қажеті жоқ, мен осындай қылып турап аламын. Содан соң етіміз де піскен екен, сәбізді қызартыңқырап қуырып алдым, түсі қызарып шықсын деп. Содан соң сәбіздерді салып араластырып аламыз. Тұз саламыз. Тұзын мөлшерлеп саламыз, өздеріңіз басатын палаудың көлеміне қарай. Содан соң су құйып біраз сәбізді қайнатып аламыз. Сәбізді жұмсартып қайнатып аламыз. Қақпағын жауып қойып, күрішті жуып тазалап алған соң күрішті саламыз. Егерде 2 кесе күріш болса, 2 кесе күрішке 2 кесе су құйсаңыздар болады. Содан соң қайнатып алып, суы тартылған кезде барып күрішті ортасына қарай үйеміз. Арасын қасықтың ұшымен шұңқырлап шығамыз. Содан соң жаңағы өрік, жуып тазалап қойған өрік мейіздерді салып шығамыз. Өрік мынандай сары өрік болса тіптен дәмді жақсы болып шығады. Егерде қаласаңыз мейіз ғана қосамын десеңіз, мейіз ғана қоссаңыз да болады. Содан соң ортасына жаңағы сарымсақты қоямыз. Содан соң қақпағын жауып, тағы да ең төменгі отта 30 минут пісіреміз. Оған дейін салатымызды дайындаймыз. Бір тал помидорды турап аламыз, соломкалап тураймыз. Содан соң бізге тағы бір тал қияр керек болады. Қиярды да жұқалап турап аламыз. Барлығын бір ыдысқа саламыз. Содан соң пияз керек болады. Пиязын да жұқалап турап аламыз. Және бізге бір тал көк бұрыш керек болады. Көк бұрышты соломкалап турап аламыз. Барлығын турап, бір ыдысқа салып дайындап қоямыз. Палау піскен кезде барып тұз салып араластырып, тәрелкеге салып алсақ болады. Жарты сағатта міне палау да пісіп болды. Енді араластырып алып, табаққа салып аламыз. Содан соң жаңағы салатымызға тұз себеміз. Дәміне қарай тұз сеуіп араластырып аламыз. Ешқандай дәмдеуіштердің көмегінсіз осы помидор мен пияздың қышқыл дәмімен өте дәмді салат болып шығады. Міндетті түрде дәл осы рецепті пайдаланып, палау және осы салатты жасап көріңіздер.
сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Астарыңыз дәмді болсын. Мені қолдағандарыңызға рахмет. Мені жоғалтып алмас үшін каналыма жазылып қойыңыздар.